14 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы күн ардақты ағайын, қымбатты телекөрермен, эфирде ел ертеңі. Бүгінгі тақырыбымыз азаматтық қоғамды дамыту уақыт талабы. Тақырыпқа сай шақырылған спикерлерімізбен таныстырып өтсем, Жетек Мұханов, Аманат партиясы, Жаңаөзен қалалық филиалының атқарушы хатшысы. Екінші спикеріміз Аят Сүгірбай, Маңғыстау облыстық мәслихатының депутаты. Қош келдіңіздер. Екеуіңіз де делегат ретінде осы қазанның 6-сы күні Астана қаласында өткен үлкен съезге, үлкен форумға қатысып келдіңіздер. Оған бүкіл еліміздің белсенділері, қоғам қайраткерлері, қоғам белсенділері, сондай-ақ мемлекетіміздің басшысы да қатысқан болатын. Жетек Абдрахманұлы, алған әсеріңізбен, ой-пікіріңізбен бөлсеңіз. Рахмет. Енді 6-шы қазан болды съезіміз. Аманат партиясының 24-ші съезі. 6 қазан күні болатын. Бізде 25 делегат болып, бір күн бұрын барып, сол жерде орналасып, сол ертеңгі күнгі съездің қалай болатынына өзіміз ішімізде айтып, не болды? Съезден күткеніңіз көп болды ғой? Көп болды. Сол съезді құдай жеткізіп, 6 қазан күні сол съезге қатысқан болатынбыз. Жалпы мен өзім енді бірінші рет қатысып тұрмын осы съезге. Өзіме айтып үлкен керемет жаңалықтар алдым. Ол жерде өзіміздің партияластарымызбен кездестік. Жаңылмасам, бұл съезге 700-ден астам партия мүшелері қатысты, а форумға 1000-нан астам қазақстандық қатысты. Иә. Жалпы енді съездің күн тәртібінде 2 мәселе болған болатын. Біріншісі осы Аманат партиясынан Қазақстан Республикасы президентін кандидат ұсыну. Екіншісі осы Аманат партиясының саяси тұғырнамасын бекіту керек болды. Міне осы бірінші күн тәртібінің бірінші мәселе бойынша біздің Аманат партиясының төрағасы Ерлан Жаханұлы Құршанов өзі келіп ашып, өзінің сол жердегі күн тәртібімен таныстырып, содан кейін өзінің президентке кандидатқа кім ұсынатынын сол жерде айтып өтті. Ортаға салды. Біздің азаматтарымыз да болды сол жерде шығып сөйлеген. Мысалға айтатын болсақ, Аят Исатайұлы сол кезде өзінің Маңғыстаудан барған делегат ретінде өзінің өз пікірін айтқан болатын сол жерде. Жалпы жақсы әсер алдым мен өзім. Енді үлкен саяси шара деп айтуға болады. Осындай маңызды науқанның алдында болып жатқан үлкен көлемде өткен маңызды көптен күткен деп айтуға болады шара болды. Аят Сисатайұлы, өзіңіз сол съезде Маңғыстау өңірінен барған делегаттардың ішінен сөз алдыңыз. Сіздің айтарыңыз бар ма? Мен енді әріптесімнің сөзіне қосыламын. Съез өте жоғары деңгейде өтті және ерекше форматта өтті. Бұрын болмаған форматта өтті десек болады. Себебі партия басшылары да жалпы басшылық құрам сол қарапайым партияластардың арасында отырғаны мен көңілімнен шықты. Бұл да бір біздің партиямыздың қоғамға, азаматтарға тағы бір мәрте жақынырақ қадам жасады деп есептеймін. Және де еркін форматта өткенде маған ұнады. Естеріңізде ғой, бірінші сұрақ пен екінші сұрақтың арасында үзіліс болды. Партияластарымызбен қауышып мәре-сәре болып қалдық. Басқа өңірдегі әріптестерімізді көріп қуанып қалдық. Сондай өзі бір еркін сондай форматта өтсе де өте жоғары деңгейде өтті. Жалғыз біз емес, басқа өңірден келген әріптестерімізді өте жоғары баға беріп жатыр. Енді менің де алған әсерім өте үлкен болды, себебі бұл съезд партияның ең жоғары органы ғой. Біздер мемлекет басшысына лайықты кандидатты ұсынған болатынбыз партиямыздың атынан, және де алдағы уақытта
başlık alatın kuşatımız partiyamızın sayısı tuğrınamasını bekitken bulatımız. Sonuqtan osu iki mesele kazir tağında Kazakstan'nın bolaşağın elimizin kileşegin aykındaytın bağıt bağıdır beretin meseleleri karalğandığına men konuştum jene jağında ülken eser aldım. Деген билет сол жалпы сиз. Саяси тұғырнаманы бекіттік деп айтып жатырсыздар. Жалпы партиямыздың саяси тұғырнамасы осы съездің алаңында бекіді. Бұл енді бұл саяси тұғырнаманы жасақтауға біздің партиямыздың 42 мыңнан астам мүшесі қатысқан. Сондай-ақ бұл тұғырнамаға мыңнан астам әртүрлі бастамалар мен ұсыныстар берілген. Несімен құнды болмақ бұл саяси тұғырнама? Жалпы енді сол съез күні біздер өзіміз делегат болып қатысқаннан кейін сол жерде біздің тұғырнаманы бекітті. Енді жалпы тұғырнама осы 2022 жылдың наурыз айынан бастап бізде үлкен көлемде партиямыздың трансформациялық бір бөлігі болып тағайындалған болатын. Бұл жерде негізгі партиямыздың осы Аманат партиясы саяси тұғырнамасы осы өзгерістер кезінде идеологиялық құжат болып есептеледі. Біздер осы келешекте осы құжатпен жұмыс жасаймыз деген үміттеміз. Енді бұл құжаттаманы дайындау әзірлеу кезіне біздің депутаттарымыз партияның мүшелері содан кейін сарапшылар, содан кейін ғылыми шығармашылық, зиялы қоғам барлығы қатысып, осыны жобасын дайындаған болатын. Осыны жобаны қорғау үшін жұмыс тобы құрылған. Міне осы жұмыс тобында осы өңірлердің республикалық, облыстық деген өңірлердің барысында осы біздің партиямыздың төрағасы Ерлан Жақанұлы Қошановтың өзінің қатысуымен отырыстар өтіп, осы бары жеке-жеке талқыланған болады. Ұсыныстар берілді көптеген. Сонымен қатар әлеуметтік сауалнамалар жүргізілді. Мен біздер енді әуелі осы әлеуметтік сауалнама негізінде айтатын болсақ, 18 жастан жоғарғы жастардың баршасы қатысып, енді 42,859 партияласымыз қатысқан екен осы. Содан мыңнан астам бастамалар ұсынылып, не осы жоба жасақталды. Енді одан кейін біздің енді жоба жасақталған кейінде бізде өзіміздің бастауыш партия ұйымдарымызда кеше өткен конференцияларда басшасында осы және талқыланып ұсыныстар болса орталыққа ұсынылды. Міне содан съезде келіп осы тұғырнамамыз бекітілді. Енді тұғырнамаға тоқталатын болсақ, тұғырнама жалпы үш бөлімнен тұрады. Жалпы кіріспе бір бөлім алады, содан кейін бірінші бөлім ол біздің негізгі байлығымыз, ол адам. Содан кейін екінші бөлім ол бізде азаматтық негізде дамудың кепілдігі деп беріледі. Азаматтық қоғам дамудың кепілі. Содан кейін мемлекет және біз, содан кейін қорытынды бөлімі ол бізде жаңағы өзгерісті өзімізден бастайық деген. Міне осындай негізгі бөлімдерден құралған. Міне енді кешегі 24-ші съезде бұл бекітілді ол біздерге. Енді бірден бір үлкен идеологиялық құжатымыз деп есептеймін. Мен де қоса кетейін, менің өзіме осы саяси тұғырнаманың бір екі тұсын айта кеткім келеді, өзімнің көңілінен шыққан. Енді мен өзім бұрыннан да осы партияның мүшесімін, бірнеше мәрте саяси тұғырнама, саяси доктриналарды оқып көріп жүрміз. Соларға қарағанда бұның айырмашылығы бұл өте ықшам. Біріншіден бұрын 70-80 беттен тұратын сондай бір ауқымды құжат болатын. Кейбір сөздерін қарапайым азаматтарға да кейгізді түсініксіздеу болатын, терминдер болатын. Енді бұл жолғы саяси тұғырнамамыз
Мына мына агамыз айтып кетти, 3 ак бөлүктөн турат. Ие. Өз бир биз баракка сыятын дүйнө. Жана бул тогурнамада күндүлүктө адамга кажеттүү нерселер айтылган. Онун өмүрү, ден саулугу, билими, жагы эңбек жасау, жумуш жасау, лайыкты табыс табуу деген сыякты карапайым адамга күндүлүктү керек нерселер камтылган. Жана да экинчи менин өзүмдүн көңүлүмдөн чыккан бурун соңду мен саясий тогурнамаларда кездестире бермейтин биздин мына руханий кундуктарыбыз кадимгидей тайга таңма баскандай кылып айкындалды. Ол биринчиден тилимиз. Ол жерде тил улуттарды уюштуратын фактор ретинде караштырылган. Экинчи биздин тарыхыбыз, улуттук кундуктарыбыз алга чыккандыгына мен өтө кубанычтымын. Яғни біз қазір осы бағытта кең көлемді жұмыс жасайтын болсақ, алдағы уақытта енді менің арманым шынымен де біздің тіліміз өзінің шығашығына шығады деген ойдамын. Және де бір кісідей осыған ат салысуға да дайынмын. Сондықтан осы жолғы қабылданған саяси тұғырнама жалғыз тек қана партияның мүшелерінің емес, жалпы қарапайым, кез келген қарапайым қазақстандықтардың да көңілінен шығады деген ойдамын. Енді осы тұғырнаманың халық арасында насихатталуы, соны талқылануы бағытында жұмыстар жүріп жатқан болар, иә? Енді жаңа бір сөзімді айта кеттім сіздерге. Тұғырнаманың жобасы дайын болған кездерде біздер Жаңаөзен қаласы бойынша біздер бастауыш партия ұйымдарымыз, мысалы үшін Жаңаөзен қалалық филиалында 26 бастауыш партия ұйымы бар. Міне осы 26 бастауыш партия ұйымында түсінік жұмыстар жүргізуіміз бойынша. Одан кейінгі кешегі өткен біздердің өзіміздің конференциямызды үлкен талқылау. Ол жерде конференция кімдер болады? Біздің әр өңірдің өз жерінің депутаттары, партия мүшелері, партия ардагерлері, саяси кеңес мүшелері, толық партия мүшелерінің барлығы сол жерде болады. Міне осы жерде нақты талқыланып айтылып өтті. Енді мен ойлаймын, саяси тұғырнаманы оны талқылау кезең өтті ғой. Біз енді бұның іске асыруымыз керек. Бұны енді біз басшылыққа алып осы құжатты біз іске асыруымыз керек. Сол кез келді. Сондай мүмкіндік қазір туып отыр. Сондықтан біздер енді суытпай осыны іске асырып жүзеге асыруымыз керек. Жалғыз тек қана мана айттым, тек қана партия мүшелеріміз, барлық қазақстандықтардың ойынан шығатын, көкейінен шығатын мәселелер қамтылған. Себебі біздің партиямыз қазіргі соңғы кездегі мына естуші мемлекет қағидасы сияқты партияда естуші партия, халыққа жақын партия ретінде өзінің қазіргі мына қадамдарын басып жатыр, жасап жатыр. Сондықтан бұл тұғырнаманы дереу біз іске асырып бастауымыз керек деп ойлаймын. Коалицияның бірігуіне қандай сондай әсерде болдыңыз? Күтпеген жаңалық болды, иә бұл? Әрине күтпедік. Енді өзіңіз айтты, жаңа Аманат партиясы, Қазақстан халық партиясы және Ақ жол партиясы, сонымен қатар республикалық қоғамдық ұйымдар да бар бұл жерде. Кәсіподақ бар, мәслихат депутаттарының бірлестігі бар, жастардың да ұйымдары бар, ардагерлер бар дегендей. Енді бұл нені көрсетеді? Бұл қазақ қоғамының бірлігін көрсетеді. Және де үлкен бір мәселе мына геосаяси алаңда болып жатқан әртүрлі қақтығыстар, мына көрші жатқан мемлекеттерге Қазақстанның қоғамы ынтымағы жарасқан қоғам екенін білдіртеді деп ойлаймын. Енді тілден көзден сақтасын, еліміз әрдайым бейбітшілік, аспанымыз ашық болсын деп тілейміз. Сондықтан бізде қазір мына ынтымақ, бірлік, түсіністік деген мәселе өте ауадай қажет. Әсіресе мына қазіргідей әртүрлі мына геосаяси жағдайлар өршіп тұрған кезде біздерге ол маңызды. Сондықтан осындай қадам жасауымыз ол өте көрегенділік деп есептеймін. Жетек Абдрахманұлы, қалай ойлайсыз? Басқа да партия ұйымдарымен бірігіп жұмыс істейміз ғой, иә? Енді кешегі форумда айтқан көргенімізде өзіміздің аят исатайұлы айтып кетті ғой. Бұйырса енді бірге жұмыс жасаймыз. Енді Жаңаөзен қалалық филиалының атқарушы хатшысы ретінде партия жаңғыртудан өтті, түрлі-түрлі бағдарламалар, түрлі-түрлі жаңа жолдаулардың аясында шаралар өтті. Бүгінде партияның жұмысы қай бағытта жүруде? Жаңартылған, жаңарған бағытта ма? Дұрыс айтасыз. Әрине, біз енді осыдан кейін міне қолымызға
Аманат партиясынын айтып жатырбыз, жаңадан саясий тогурнамас бекитип алдык деп. Биздер энди алдымызда ошо тогурнамага негиздеп жумуш жасайбыз. Жанагы сөз бир сөзүмдү айтып кеткен болатынмын. Бул тогурнама Аманат партиясы үчүн идеологиялык кужат болот деп. Биздер энди ошо кийин ошо кужат ретинде, кужаттын негизинде жумуштар жүргүзөбүз. Жалпы партияга келүүчүлөр саны соңку кезде артты ма? Дұрыс айтасыз, біздерде партиямызға келіп, өзінің мұқтажымен келіп жатқан азаматтар көп. Өзінің партияластарымыз бар. Біз халқымыз, осы өзен қаламыздың тұрғындары бар. Партия мүшесі болмаса да келіп, өздерінің жағдайларын айтып келіп жатқан. Біздерде енді Жаңаөзенде үлкен бір мәселе болып тұр қазір. Жұмыссыздық мәселесі. Барлық осы келген тұрғындар жұмыс мәселесімен келеді. Жұмыс мәселесі болғанда да осы біздерде үлкен акционерлік қоғамдық мекеме бар. Ол Жаңаөзенмұнайгаз мекемесі. Осы Жаңаөзенмұнайгаз мекемесінде жұмыс орналасу. Бұл жерде бұл енді үлкен мәселе болып тұр. Біздер енді жұмыспен қамту орталығының күнде бірге байланыстамыз. Сұрастырып отырсақ, осы Жаңаөзенмұнайгазға сұраныстардың өзі 8000-ден астам. Осы Жаңаөзен қаласының азаматтары. Көрген жастар жұмыс сұрап. Олардың барлығы жұмыссыз ретінде тіркелген ба? Енді олардың барлығы жұмыссыз ретінде тіркелмеген. Біздерде тек қана жалпы жұмыссыз болып тіркеліп тұр. Енді біздерге оларға әлеуметтік жұмыстар, қоғамдық жұмыстарды ұсыну арқылы кейбір азаматтарымыз сол жерлерде жұмыс жасап жүр. Енді олардың өте айлықтары төмен. Сондықтан кішкене осыған көңілдері толмайды енді халқымыздың. Әрине. Міне осындай жағдайлар, бірақ әйтеуір әртүрлі мәселемен келіп жатқан. Көбінесе жұмыссыздық бағытында. Көбіне жұмыссыздық бағытында келеді. Енді Аят Исатайұлы, қазіргідей кезеңде жұмыссыз болу ол ең қиын нәрсе, иә? Отбасы, жаңағы адамның өзін өзі қамтамасыз етуі. Екі қолға бір жұмыс керек. Қанша осы статистикалық мәліметтерді көреміз, жұмыс орындары ашылып жатыр, жұмыссыздықтың деңгейі осылай жаңа төмен түсіп жатыр деген әдемі сандарды естігенімізбен шындығына келген кезде шын сурет жұмыссыздықтың саны, жұмыссыздардың саны артпаса кемір емес. Бұл енді біздің донор облысымызда, мұнайлы өлке дейміз. Бәрібір жұмыссыздық деңгейінің жоғары болуы бұл халықтың шындығында да наразылығын тудырады. Өйткені жұмыссыз адамға ештеңе жоқ қой, өздеріңіз түсінетіндей. Сондықтан енді депутат ретінде осы жұмыссыздықпен күресте қандай біз бағыт бағдар алуымыз керек? Жұмыс орындарының ашылуында біз қандай бағыт ұстануымыз керек? Көптеген мысалы мемлекеттік бағдарлама туралы естейміз, атамекеннің алаңында дегенмен жұмыссыздар бізде әлде азаймай отыр. Енді өз шекесі қызып тұрған сұрақ қой жалпы бізде. Жалғыз біздің өңір емес, жалпы Қазақстан бойынша. Керек десеңіз әлем бойынша да бұндай мәселелер бар. Тіпті бізден әлдеқайда дамып кеткен мемлекеттердің де ара тұра бұл мәселе туындайды. Бұл біз енді нарықтық экономикада өмір сүріп жатырмыз ғой. Иә, дұрыс айтасыз, біз жиі естейміз, осынша жұмыс орны ашылды деп. Бірақ енді мәселе неде? Мәселе оның ұзақтығында. Қазіргі мысалы бүгін 100 жұмыс орны ашылуы мүмкін, бірақ ол уақытша жұмыс орны болуы мүмкін. Бір жылдан кейін жабылып қалуы мүмкін. Иә, бір жылдан кейін жабылып қалуы мүмкін. Неге деп сұрасаңыз, ол жұмысты ұйымдастырған мекеменің қаржысына байланысты, басқа да мәселелеріне байланысты оның жаңағы жұмысы тұрып қалуы мүмкін, қаржысы дұрыс болмауы мүмкін. Бұл баяғыдай совет үкіметі кезіндегідей көшедегі дәріхана, кішкентай дүкенге дейін мемлекеттік болды ғой. Қазір ондай емес қой. Қазір әр шаруашылық субъектісінің сіз сияқты, біз сияқты қожайыны бар. Енді әртүрлі жағдай болады. Ол бүгін көл болса, ертең шөл болып та қалуы мүмкін. Сондықтан осындай мәселе туындайды. Енді жұмыссыздықты жою үшін бұған жалғыз депутаттық корпус емес,
бүткүл мемлекеттин бийлиги араласуу керек кой энди. Энди завод, фабрикалар салынуу керек, ашылуу керек, жаңы жумуш орундар курулуу керек. Сонун менен гана биз бул маселени чечебиз. Осы маселени кешеги мына биздин партиябыздын саясий тугурнамасында өтө жакшы жазылган. Энди мемлекет башчысы да осуга назар аударып, мына ийгиликке халыктын теңдей кол жетүү керек деген устанымды айтып отур. Энди адилеттик Казакстан дегенибиз сизде, бизде осы элибиздин байлыгына биздин де энчигибизге буйруу керек кой, теңдей. Сондуктан осы жумуш башталып, алдагы убакта биз сондай көрсөткүчкө жетебиз деген үмүттөмүн. Энди биз түшүнүбүз керек, бул аптегенден боло коймайтын нерсе. Оган убакыт керек, сабырлык керек, көп жумуш тануубуз керек. Кээбир жерлерде мурунку жүйөнү кичине ауыстыруубуз керек деген маселелер бар. Бул энди кешенди жаңагыдай көз карасты, кешенди аракетти талап эдет нерсе. Сондуктан мен алдагы убакта бул маселелер чечилетин чыгар деп ойлойм. Жана сонун катар жумушка орналасам деген азаматтардын да көз карастары аз көптө өзгөрүү керек. Тек гана бир салага гана кадалмай, башка да салаларды карап, өзүнүн боюндагы кабилетине карай, билимине карай дегендей аракет этүү керек чыгар деп ойлойм. Мына казакта адем сөз бар го, заманың түлкү болсо таз болуп шал дейтин. Заманыбыз алда качан түлкү болуп кетти. Сондуктан биздер казыр кез келген кәсіпке икемденип билүүбүз керек. Бурундары бир белгилүү бир жогорку окуу орнун бүтүрүп, бир мамандыктын ээси болуп чыгатын болсок, казыр биз дейтин жети түрлүү мамандыктын ээси болууга дайын болуубуз керек. Тез билим алып, тез бийимделетин заман келди. Сондуктан жаштарды, жалпы азаматтарды осы багытта да бир ойлонуп карауга мен чакырам. Мисалы мен өзүм заңгермин. Бирок эмгек өтүлүмдү карасаңыз, заңгер болуп жасаган убакыт өтө аз. Курулуш саласында жасадым, мунай газ саласында жасадым. Себеби сондай сәттер келди, пайдаландым. Жок, мен тек гана заңгер саласында жасайын дейтин болсам, балким мен жана түбү түшкөн шелек кусап даңгылап даалда калар ме едим. Жумушсуз болуп жүрөр ме едим? Жумушсуз болуп жүрөр ме едим? Сондуктан бул манага айткан заманың түлүк болсо таз болуп шал деген бийимделе билүү керек. Казакта айтады го, жигитке жети өнөр да аз деп. Сондуктан ер азаматтарыбыз, айыл азаматтарыбыз колунан иш келетин болсо, жанындай ар түрлүү тәтти тамактар пиширет, көрпө тигет деген сыяктуу көз көрүп жүрөк го энди. Үлгү алатын да азаматтар бар мисалга. Сол сыяктуу азыр биз бийимделүүбүз керек. Аумалы төкпөлү кезеңде бизде соган эрип отурубуз керек. Сол көчтүн артына жүрүп отурубуз керек. Айтпесе артта калып коюубуз мүмкүн. Жанагы мурункудай диплом менен тек бир жумуш иштейм деген ойдон арылуу керек дейсиз. Арине арылуу керек. Сосун кез келген убакытта кез келген эмгек жасауга биз дайын болуубуз керек. Жок, мен мамандыгым осундай, мен тек гана осундайга барам дегенден кичине бир алчактайтын, алыстайтын убакыт келди деп эсептейм. Арине рети келип атса, өзүңдүн мамандыгыңа мен жумуш саңа не жетсин. Бирок энди мүмкүнчүлүк болмой жатса, өзүң сүйөтүн жумушту істегенге не жетсин дейсиз. Бирок энди мүмкүнчүлүк болмой жатса, энди кол кусуруп отурууга да болмойду го энди. Сондуктан мүмкүнчүлүк пайда болгон жакка карай бийимделүү керек деп эсептейм. Жакшы, урматтуу спикерлер, бүгүнкү такырыпка байланыштуу айткан ой пикирлериңизге үлкен рахмат. Кымбат телекөрөрмен, осы менен биздин бүгүнкү багдарламабыздын саны аякталды. Келеси кездешкенче, элибиздин эртеңи жаркын, болочагы баяндуу болсун.